Ақмола облысында жыл санап тарихи ескерткіштердің қатары көбейіп келеді. Тәуелсіздік алған 30 жылдың ішінде аймақта 60-қа жуық еңселі ескерткіш бой көтерген. Олардың дені жергілікті ақын-жазушы, атақты батырлардың құрметіне арналған. Бір ғана Көкшетау қаласының өзінде 40-қа жуық тарихи ескерткіш орнатылған. Елегеменнен алған тұста облыс орталығына айналған Көкшетау қаласы да гүлдене түсті. Шағын шаһарда көптеген еңселі ғимараттар мен мәдени нысандар бой көтерді. Сондай-ақ ескерткіштер де орнатылған болатын. Дәл осы Ақан Сері көшесіндегі Ақан мен Біржанның ескерткіші сонау 1991 жылдары салынған еді. Киелі көкше топырағы ақын жазушы сал серілерден кенде емес кешегі Ақан Сері, Біржан Сал, Үкілі Бұрай, Балуан Шолақтың барлығы осы өлкені ән мен жырға бөлеген. Ұлыларды ұлықтау мақсатында аймақта көптеген ілкімді істер атқарылды. Әсіресе Ақан мен Біржанның аты ерекше жаңғырды. Даңқты тұлғалардың атын дәріптеу мақсатында егемендік алып етек жеңді жинаған тұста облыс орталығынан қос алыпқа еңселі ескерткіш тұрғызылды. Көкшетау қаласында ескерткіш қойылған. Бұл біз Ақан Сері мен Біржан Сал ескерткіштері. Яғни сол кезден бастап, оның алдында да ескерткіштер салынған болатын, бірақ та именно 91-ден былай қарата Ақан Сері көшесі бойында мысалы сал серілеріміздің бірі Ақан Сері мен Біржан Сал ескерткіші қойылған болатын. Осындай ескерткіштер. Одан кейін 95-ші жылы облыстық әкімшілік тарап қасындағы біздің Абылай хан ескерткіші салынған болатын. Ақан Сері мен Біржан Салдың мүсінін жасаған скульптордың негізін қалаушы Төлеген Досмағамбетов пен Арыстан Қайнарбаев еді. Қос алыптың ескерткіші шағын шаһардың шырайын келтіріп қаланың қақ ортасына орнатылған. Айталық бүгінге дейін өңірдегі ескерткіштер саны 1793-ке жеткен. Соның ішінде 4 республикаға кірген 1032 бұл жергілікті маңызы бар болып саналады ескерткіштердің қатары. Және де 757 бұл алдын ала есеп тізімде тұрған ескерткіштер. Соның ішінде үлкен-үлкен ескерткіштер бар. Мысалы, біздің өзі Көкшетау қаласында 36 ескерткіш бар. Соның былай айтып кететін болсақ, мысалы, үлкен-үлкен елеулі тұлғаларға қойылған. Мысалы, біздің Мәлік Абдуллин атамыздың ескерткіші бар. Бауыржан Момышұлына қойған ескерткіш бар. Айталық, бір жылда орташа есеппен 10 ескерткіш бой көтереді екен. Сала мамандары осылай дейді. Әсіресе соңғы жылдары Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне арналған монументтер мен мүсіндер саны артқан. Ал тарихи құнды мұраларды қорғауды жергілікті әкімшілік өз мойнына алыпты. Жалпы айтып кететін болсақ, тарихи мәдени объектілерін қорғау заңнамасына сәйкес аталған ескерткіштердің барлығы қазіргі таңда Ақмола облысы бойынша заңға сәйкес ескерткіштердің барлығы әкімшіліктердің мойындарында. Яғни аудан болса, ауданның ішінде селолық округтар бар, және ол ауылдық округтар өздеріне тиесілі аудан территория аумағында тұрғандықтан ол ескерткіштер өзінің несінде қарамағында деп айтуға болады. Қалада, қала бойынша айтатын болсақ, қазір 36 ескерткішіміз бұл әкімшіліктің тарапында, бірақ та жөндеу жинастыру жұмыстары барлығы бұл бізде ЖКХ дейді ғой, шаруашылық қожалық тарапынан, абаттандыру тарапынан жүргізіледі. Мысалы, жылына жалпы айтатынбыз бір 10 ескерткішке дейін жөндеу жұмыстары жүргізіліп отырады. Мысалы, мен біздің орталықта мамандары жыл сайын мониторинг жүргізеді қала бойынша, қай ескерткіштерге жөндеу жұмыстары керек дегенде. Сол тараптан барып, қарап, акт ретінде қағаз жасаймыз, комиссия ретінде отырамыз, талқылаймыз. Сол кезде әкімшілікке қағаз жазамыз. Яғни осындай ескерткіштердің жөндеулері кішкене нашар, жағдайлары нашар деп. Сол кезде сол тараптан келесі жылға олар өз тарапынан ақша жөндеу жұмыстарға ақша қалдырып, осы ескерткіш жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Бізде 2000 елбасы болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында бір үлкен жұмыс атқарылған болады орталық тарапынан. Бұл ескерткіштер сыр шертеді деген жоба болды. Бұның мақсаты не? Яғни қазіргі таңда Ақмола облысы бойынша киелі жерлеріміз бар. Яғни Ақмола облысының бөлік Көкшетау қаласындағы мысалы турист облыс орталығы болғандықтан ескерткіштеріміздің барлығын цифрландыру мақсатында осы QR-код табличкаларға әзірлеген болатын. Жалпы қазіргі таңда Ақмола облысы бойынша 46 киелі жерлері болса, жалпы сонымен қатар 17-20-ға жуық 66 ескерткішті біз қазір цифрлық QR-код табличкасы әзірге қойған болатынбыз. Яғни қазір бәрі ескерткіштерге баратын болсаңыздар, әр ескерткіштерде QR-код табличкалары тұр деп айтуға болады.
Бүгінде тәуелсіздіктің танымен бірге бұған дейін ескерусіз келген бірқатар тарихи мәдени мұра елдің игілігіне қайтарылды. Бүгінгі күні Ақмола облысы бойынша 2000-ға тарта тарихи мәдени нысан бар. Олардың барлығы қазіргі уақытта құзырлы орган өкілдерінің бас назарына алынған. Осының барлығы тәуелсіздіктің тәтті жемісі.